Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыңыз ба, үңізге ақшылық аяулы радиотыңлаушылар. Бүгін 25 сентябрь, дүйсенбі күн, заман 11 сәт 25 дақиқа. Соңғы хабарларды береміз. Айтып ұзайы. 23-24 сентябрь күнлерінде Махашқала өзінің 160 сыйлығын белгіледі демеге кере. Бұйыл қала власти үріңін әлерден басқаша етпеге тоқтасқан. Демек, қалашыларға ем оның қонақларына сосы байрам көпкі дейім есінде тұрмаға деп. Сосы күнлер ішінде 15 майданда онлаған шаралар өткөрілді. 23 сентябрь күн күндізгі 9 сәттен алып кешке дейін Пушкин атындағы орамда еплеушілер ем ортақ тамақланы ошақлары өздерінің әкелген затларын саттылар. Сон болса, Махашқаладың тарих музейінде живопислі Махашқала деген выставкасы ашылды. Кешкі сәт 6-ға дейін ДГУ-дың университет майданында байрам концерт ұйғынланды. А Расул Гамзатов атындағы проспектінде Дағыстанның 14 милетлерінің милет азбарлары ерлестілер, ем өз милет байлықларын салдылар. Максим Горки атындағы орыс драма театры меканы алдында Самаури деген халықлар ара әдетке кірген культура фестивалі болды. Этно азбарларда правительство председателі Абдусамат Гамидов, ем қала мэрі Муса Мусаев болдылар. Қаладың Ақкөл паркындағы орыс интеллигенциясына бағысланған мемориал комплекс майданында кешкі сәт 6-ға дейін үйкен байрам концертін қарамаға қалашылар келділе. 24 сентябрь күні де қызықлы болды. Күндізгі 10 сәттен алып, кешкі 5 сәтке дейін Радобский бульвардағы Гамзат Садаса театры қасында үйкен культура спортлық байрамы ұйғынланды. Сосы күн күндізгі 2 сәтке қаладың редукторны поселығында, Махаш қала, Ярослав, Қардаш қалаларында туған Россия батырлеріне естеліктер ашылдылар. Байрам шараларында Махаш қала басы Муса Мусаев, депутатлардың Махаш қала ең председателі Абдулмустим Муртазалиев, Солай оқ, оның орын басарлары Запир Алхасов, Мурат Алиев, Емхаким Ашиков, Басқаладың Совет, Ленин, Емкиров район администрацияларының басыларымын бірге бәрі де байрам ерлерін қарап шықтылар. Байрам ұртақшыларымын қабарласу еттілер. Оларды әдетінше ерлар ембиулер мен солай оқ Миллет Дағыстан асларымын елықтылар. Мусаев өзінің сөзінде елғанларды байрамын құтлады, ем Махашқала көркі егі кепте түрлінгінін айтты. Махашқалаға қардашлық юқ ететаған түркілердің Ялова қаласының мері Озюсмер Мехмет Бүрілді қалашыларды юбилеймен құтлап, өзінің сөзінде соңғы еллар ішінде Махашқала егі кепті түрлінгөнін белгіледі, дослық, қардашлық берге тағанын айтпай болмады. Сау күн ұзағы қалада ерлескен Дағыстан эстрадасының белгілі ерауларымен бірге, жоғары ем орта білім бере таған ұшақларының өз еркілі артистлері де түрлі-түрлі тілдерде ерлар-ерладылар, биулер бейділер. Сөйтіп, күндіз 10 сәттен алып, кешкі 5 сәтке дейін байрам болып тұрды, ем әдемлер тағы да кетпеге алғасамай еділер. Дағыстан басы Рамазан Абдулатипов Махашқала түзілгөлі 160 сыйлығыма байланысты байрам құтлауын еткен ем онда бұлай деп айтылынады. Аяулы Махашқалашылары, сізді мереке мен Махашқаласының 160 сыйлығыма құтлайман. Бұ бәрі дағыстаншылар үшін мәнелі өзгеріс болады. Бас қаламыз бәріне де юық ем аяулы болған ем болып қалады. Қаладың өктемлігі оның әдемлері болған ем болады. Олар егі құлық етіп, егі кепті тыншайып та болатағанлардан. Юрайман сізге берден саулық, татымлық, ем оңайлық. Көп мүлетті Дағыстан Республикасы, ем Россия дайым бірге болсын.
Махашкаланың Эмдағыстанның тарихынен асыл өзгөрістерінің реконструкциясын 24 сентябрь күн Ленин атындағы майданында қаладың 160 жылдығын байрамшылауда көрсеттілер демеге болады. Қалаға бағыслап био-музыкалық ойында яратушылық коллективлері био-пластикалы композициясын әлемет етіп елғаларға соқландыру салды. Сүретшілер сенада тұрып, сүретлер ясадылар. Сүретлерде әлігі бас қаламыздың әдім танып болмастай көріклері ем символлары. Сүретлерден сценаға оқушылар, спортсменлер, студентлер, болаяқ оқытушылар, врачлар, кадетлер шығадылар. Әлемет ем әлемет еді қарауға. Гала-концертті түнігін кеште оның ортақшылары, қонақлар көрділер. Олардың арасында Дағыстан басы Рамазан Абдулатипов, Дағыстанның правительство председателі Абдусамат Гамидов, Дағыстан республикасының халық кейінің председателі Хизри Шықсаидов, Махашқала мэрі Муса Мусаев, ем көплігін басқалар. Қонақлар Калмыкиядан, Ставропольден, Ингуш, Шешен ерінен, Калуга областінен, ем Турциядан. Елғалар алдында Дағыстан басы Рамазан Абдулатипов, ем Махашқала мэрі Муса Мусаев шығып сөйледілер, ем Махашқала Россия қалалары арасында өсіп баратаған қалалардың бірісі болады деділер. Қалашыларды ем қонақларды елі құтлап, егі юраулар еттілер. Концерт әлемет кепте, алдыға бәрі де парусылармын деген финал, ем туған күніңізбен деген Махашқала ақында балалар ерлау ерман бітті. Соң үйкен өзгөріс, салют, Дағыстан эстрадасының артистлерінің концерті мен тамамланды. Спорт. Ушу сайында бойынша дүниядың бескере чемпионы Бозигит Атаев дүниядың чемпионатында Россияның емасының капитаны болып тоқтаяқ. Чемпионат 28 сентябрден алып 3 октябрге дейін Казанде өткөрілейік. Айты бозайық. Россияда бірінші кере өткөрілейік чемпионатта 57 елдерден болып, 800-ден артық спортсменлер ортақшылық ете еклер. Россияның ема командасының сырасында Дағыстанның спортлық мектеплерінің 5 тербеланушылары бар. Оларда кім десеңіз, Бозигит Атаевтың басқалай болып, Али Магомедов, Алиасқап Далгатов, Исмаил Алиев, ем Арслан Бектемиров. Біз оларға юғары етімсілерді сағынамыз. Ауа әлдері қалай болайық екен. Дағыстанның гидромет орталығы білдіреді аған кепте бүгін республикамыз бойынша ауа ашық, күндіз ауадың елілігі 23 градус. Ел асылында сырт күнбатардан алып еседі, ем оның күшілігі секундада 10 метрге етеді. Дымқылық 63%. Күн көзінің туы ертеңі 5 сәт 40 дақиқада болған, ем оның оңуы 17 сәт 42 дақиқада болайық. Сонымен күннің ұзынлығы 12 сәт 2 дақиқа. Теңізде судың келілігі 23 градус. Біз соңғы хабарларды бердік. Оныма сізді таныс еткен Зафира Магомедова.